Шымкентте қала әкімінің кубогымен жүлдесін сарапқа салған бақ өкілдері арасында шағын футболдан тәуелсіздік тірегім атты республикалық турнир болып өтті. Жарысқа еліміздің әр өңірінен келген 13 команда қатысты. Жартылай финалда көзге түскен Алматының Аламаны, Елордадан келген Хабар Астана, Қызылорданың Ақмешіт құрамасы ақтық сайысқа жолдама алып, ала доп көрігін қыздырды. Финалдық бәсеке Аламан командасы мен Хабар Астана арасында өтіп, бірден 0 есебімен жеңісті. Хабарлық жігіттер өз пайдасына шешті. Сонымен Хабар Астана командасы шағын футболдан бақ өкілдері арасында Шымкент қаласы әкімінің кубогы үшін өткен республикалық турнирде жеңіске жетіп, 1 миллион теңгені ұтып алды. Бұл жарыстың біздер үшін үлкен бір масты мақсаты көптен көрмеген әріптестерді көріп бір мәресәрі болып қаламыз. Осында үлкен жарыстарда көрмесек енді күнде басымыз қосыла бермейді. Сондықтан жаңа айтып отырмыз ғой, жарыстың 30 қонызда мына миллион тұрғыны бар Шымкент қаласы бас жүлде алған командаға миллион тігіп отыр екен. Тек қана миллионмен есептелмесін, миллион көрермендері болса осы турнирдің. Уақыт жағын емес, жыл сайын өтетін сол миллиондар асыға көтетін жарыс болса, дәстүрге айналса, журналистер арасында, осы қаламызда жүрген әріптестеріміздің арасында нұр үстіне нұр болар еді.